Қазір бұрын-соңды болмаған кештерді өткізіп көңір көтеретін болған. Олардың бірі бұрынғы жігітмен ажырасу кешін ұйымдастырса, енді бірі сәбиінің жынысын ел алдында хабарлауды сәнге айналдырған. Арымағайын жетсу арнасында сыралғы тікелей эфирде өз жұмысын бастайды. Бүгінгі тақырып ұл ма әлде қыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз әдеттегідей өзгерген жоқ, 47-57, ал қала коды 872. Ендеше бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Ардагер әжелер ансамблінің әншісі әрі бишісі Шара Бөркеқызы. Және жетісу келіндер орталығының мүшесі Алина Маданиятова. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді жаңа жоғарда айтып өттім ғой, қазіргі кезде жаңағы әр түрлі жаңағы дүниелерді жасайтын болған, Шарапа. Жаңағы оның бірі мына баланың дүниеге келетін баланың жынысын анықтау болып табылады, Алдымен сұхбатымызды бастамас бұрын бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Экранға назар аударыңыздар. Гендер патиді ең алғаш американдықтар қолға алған. Уақыт өте келе әлеуметтік желі арқылы бұл идея өзге елдерге жылдам тарады. Мерекенің басты шарты ретінде бөлмені көк және қызыл түспен безендіріп, жас жұбайлардың жақындары мен достары шақырылады. Бұл уақытқа дейін болашағана дәрігерден баланың жынысын құпия сақтауды өтінеді. Сәті келгенде маман нәрестенің жынысын қағазға жазып, ұйымдастырушыға тапсырады. Ол отбасылық жақын адамдардың бірі болуы мүмкін. Мерекенің басты сәтін есте қаларлықта өткізу үшін әртүрлі тәсілдерді қолданады. Мәселен, шардың ішіне көк немесе қызғылт түсті конфеттиге толтырады. Осылайша, шарды жару арқылы болашақ сәбидің ол не қыз екенін біледі. Қазір еліміздің жастары гендер патиді ұйымдастырудан қалыс қалып жатқан жоқ. Олардың пікірінше, бұл балаға арналған алғашқы мереке. Жалғастырайық. Шарапа, сюжетті көрдік. Біраз мәлімет алдыңыз, түсініп қалған шығасыз, гендер пати деген. Жалпы осыған көз қарасыңыз қандай сіздің? Енді не деуге болады? Қазір енді мына интернет дейміз, мына техниканы дамыған заманда, мына 21-ші ғасыр. Енді осындай енді қазір таңғалуға болмайды. Мысалы, мен өзім таңғалмаймын. Өйткені өмір бір орында тұрмайды, жылжиды. Сондықтан мен бір кезде дедім, мына самолеттің ұшқаны, космостың ұшқаны да бір таңсық не болды ғой. Қазір ештеңке жоқ, оның бәріне шейін жай бір өмірлік қағида сияқты қарап үйреніп кеттім. Солай болу керек деген сияқты қабылдаймыз. Солай болу керек сияқты. Енді бұл да бір жағынан енді дұрыс та шығар, бір жағынан енді ойын да шығар енді жастардың. Мен енді қарсымын, дұрыс емес деп айтуға да болмайды. Мейлі көңілденсін балалар, көңілдерін көтерсін деген сияқты. Мысалы, мен оған мен бәленде қарсымын. Өзіңіздің балаларыңыз, немерелеріңіз осындай дүниелерді жасай ба? Жасап көрген жоқ. Мен шыны керегінде осы мына өшерге келіп бірінші рет көріп, бірінші рет естіп отырмын. Бұндай дүние бар екен дейсіз. Бұндай дүние бар екен. Өйткені мен түк таң қалмаймын. Енді әртүрлі жағдайлар болып жатады. Сондықтан енді лайым енді жаман болмай, жаман емес енді. Ол да бір қызық дүние ғой. Қызықты деген. Қызғылт шарды жарып жатса қыз болады екен, көкті жарып жатса ұл болады деген, ол да бір қызық дүние. Мейлі балаларға ұнап жатса енді жасай берсін. Шарапа, енді рахмет сізге, пікіріңізге. Енді бүгін біздің студиямызға жас келін келіп отыр. Өздері де осындай гендер пати ұйымдастырған екен. Тыңдайық, одан кейін жалғаймыз. Қош келдіңіз, Алина. Сіздер де қалай болып еді, айтып өтсеңіз? Біз енді жаңа қаттылы шашылып жасаған жоқпыз. Өзім бардымда, шар дүкеніне бардымда, өзім кішігірім бір шар алдым. Өзіңіз алдын ала біліп отырдыңыз ба? Өзім алдын ала білдім. Сіз ғана? Өзім білдім. Сол күйеуіме сыйлық ретінде ұйымдастырдым. Шар сататын дүкендерге бардымда, үш жай ғана қатты шығындамай үш шар алдым. Жаңағы бір розовый, көк, сон жаңағы бір қара шар. Сосын кешкісін жұмыстан кейін келген соң, кейін нағашы апамның үйіне қонаққа барғам, сол кезде жол жөнекей алғам.
күйіме айтайын деп, тосын сый болсын деп. Сол кезде видеоға түсіп жарған болатынмыз сол. Сіздер үшін кәдімдей қызықты болды, сіз оны Инстаграм әлеуметтік желісінен көріп, соны жасап көрейін деп. Жолдасыңызға ұнады ма? Ұнады, бірақ та біз көп шығындаған жоқпыз, өйткені жаңа көп қатты шар алып тоже бір күн болған. Ал енді басқа да қазір әлеуметтік желіде осындай дүниелерді жасап жатыр, иә. Жалпы жаңағыдай тәтті торттан да жасайды, иә. Әртүрлі жаңағы шығын көп бұл жерде. Жалпы көзқарасыңыз қандай? Енді сіз өзіңіз жаңағы қолжетімді бағада барлығын алдыңыз, иә, ыңғайлы етіп. Ал басқалар жасап жатқанға көзқарасыңыз қандай? Енді көзқарасым жақсы. Қазір дамыған заман. Көбінесе қазір жастар бір-бірімен жасайды осыны. Қызық қой негізінде. Ұл болады, достармен жиналсам мысалға. Біреу айтады, ол ұлға ұл болады сенде де, біреу айтады, қыз болады дейді. Сол сияқты енді қызық деп ойлаймын бұл. Иә, ешқандай бір жаманшылығы жоқ. Жаманшылығы жоқ. Жай ғана көңіл көтеру ретінде, иә. Мен солай ойлаймын. Иә, рахмет Алина. Енді Шарападан сұрайықшы. Апа, енді сіздердің кездеріңізде қалай болып еді? Сонау бір кездерге оралсақ. Иә. Енді мысалы, біздің жалпы біздің мына қазақ халқы өзі мына салт-дәстүр, ырым, тыйым дегендер өте бай халық болған. Менше ол да бекер емес, өмірден алынған өмір қағидалары, тыйымның өзі жақсы тәрбие қойу. Біліп жүрсін, соны жасамай жүрсін деген сияқты. Мысалы, мына жас балаға, жас келіндерге, қыздарға өмірде әр мынандай осындай тақырыпқа арналған неше түрлі тыйымдар бар, салт-дәстүрлер бар. Соны тыңдап қарап отырсам, мысалы, мен де енді бала болдым. Бала кезінде таза қазақ ауылында өстім, әжем болды үлкен. Сонда осы барлық нелерді содан естігендерім енді менің. Сонда естіп, әжемнің айтып отырғанысы құлағымызда қалған. Мүмкін бала кезімізді ескермейміз бе, қазір-қазір. Кейін кезде соларды есіме алып сөйтіп жүрем. Мысалы, енді біздің қазақ өте данышпан, білгіш көреген халық қой, енді шын мәнінде де айтып отырсам, қай жағынан қарасаң да. Мысалы, қазақ оқып білмей-ақ, қазір ана барады да техникамен жата қалады да, соны біле салады, ол ма қыз ба, бір 5-10 минутте. Узидан, иә. Енді ол кезде ондай болмаған, соның өзінде біздің әжелеріміз біліп отырған. Өйткені ана жас ананың ішіне қарап білген әжелеріміз. Мысалы, мынандай үшкірлеу болатын болса, ол болады деген. Ал енді бұлай жатаған томпақта болатын болса, қыз болады деген. Сол расымен де сәйкес келген. Ол жай әшейін бір айтыла салған дүние емес, көргендікпен оны. Ол сол өмірге байланысты, өмірде кездескен болып жатқан жағдайлар деп мен өзім есептеймін. Сол мысалы тура келіп жатқан. Жаңа айтпақшы, мысалы бала ішке біткеннен кейін анасы біледі ғой. Анасы біздің қазақтарына тіл көзден қорыққан ғой. Әуелі ішке біткен баланы ешкім айтпаған. Айтпаған, соны ғой, Шарапа. Мысалы, қазіргі жастардың жасап жатқанына гендер патия, мысалы, жарияға жас салу, өзінің отбасы ғана емес, оны әлеуметтік желіге салады, оны жаңағы бүкіл Қазақстан дейді, басқа да мемлекеттердегі адамдар көреді. Жалпы осы дұрыс па, қалай ойлайсыз? Енді ол жағынан енді кім біледі, енді біздің қазақ әйтеуір осы тыйымдар болады, тіл көз болады деп әуелі өзінің үй ішіндегі қанша бала шағасының бар санын айтпаған. Иә, әйтеуір құдай берген бала шаға жүр ғой деп қойған, тіл көз болады деп. Сондықтан ана бала ішке біткенде, ана бала білініп, ананың аяғы ауыр екенін білгенде барып, енді біле бастады ғой жариялап. Сонда ана формасына қарап, өзінің түріне қарап. Біліне бастаған кезде білген ғой. Иә, біліне бастағанда. Ал енді мүмкін өзінің жақын анасына айтуы мүмкін ішіне біткен соң. Жақын құрбысы білуі мүмкін, енді оны жарияламайды. Мүмкін өзінің жолдасы ғана білуі мүмкін. Сосын кейін бір қызығы өстіп жарияламайды, оның кейін күні бұрыннан киім алмаған, күні бұрыннан дайындалмаған. Ол деген жаман ырым деп. Ол жаман ырым дейді. Ертең өмірге келеді, сонда көре жатамыз. Атында дайындамаған әптен, айы күні жетіп, енді әне міне туады, сәби келеді ау дегенде жорамал жасаған. Ал енді қалай, қыз болса кім деп қояйық, ұл болса кім деп қояйық деп, ерлі зайыптылар, ат енесіменен ақылдасқан, қалай деп ойлайсыңдар деп бір бірімен. Шарапа, енді ата енесі демекші, Алинадан сұрайық. Осы дүниені жаңағы үйдегілеріңіз, яғни ата енеңіз қалай қабылдады және туыстарыңыз, иә? Біз енді жаңа қонаққа барғаннан кейін, нағашы апамның үйіне қонаққа барғаннан кейін, жаңа күйеуіме сыйлық болсын деп былай
қалайтысын, қарапайым түрде ғана жасағаннан кейін, олай ешкімге жайда салған жоқ біз. Әлеметтік жерге салған жоқ. Әлеметтік жерге салдық. Ауыл дұрыс. Салдық, аха. Сол кішігірім солай ғана жасадық. Ауыл дұрыс. Айтқан жақсыздар ма? Енді әлеметтік жерден көрді ғой енді. Иә, одан кейін. Енді сұрады, енді айттық. Бірақ ешқандай жаңағы. Жоқ, ондай қарсылық болған жоқ. Қарсылық білдірген жоқ. Жоқ. Демек, қазіргі шарапа, үлкен апа аталарымыздың өзі бұндай дүниеге қарсы емес. Не болмаса, жаңағы Алинаға айту керек пе еді? Неге сендер жаңағы бала дүниеге келмес бұрын барлығына жария салып отырсыңдар, иә? Бұл деген дұрыс емес. Қазақ деген бұрын аяғы ауыр екенін жаңағыдай жасырған деген сияқты. Енді жасыруын, енді айтуын айтқан шығар. Енді жастардың аты жастар ғой қазір енді. Сол бір-біріне еліктейді, қызық көреді. Ол да бір жағынан қуаныш, енді жарай бопты, енді бала аман болсын деп қойған шығар ата-анасы. Енді әйтеуір іштеңке жоқ, заман басқа деген сияқты мысалы. Енді бұрынғы заман мысалы, енді қазіргі заман басқаша деген сияқты енді. Өз енді Алла сақтасын енді, енді көрсе-көрсін бір қызық болсын енді балалар. Көңілдері көтерінсін, ойнап күлсін деп. Енді оғанда енді кішкене кеңшілік. Бергі тура келеді, енді мысал балаларының көңіліне қарап деген сияқты. Шарапа, енді қазіргі мысалы жастар деп айтайықшы, енді көбінесе осы бала бойына біткен күннен бастап ырым тиымдарды жөнді біле бермейді. Соған қатысты өзіңіз біраз дүниелерді айтып өтсеңіз, не істеуге болады, не істеуге болмайды деген сияқты. Мысалы, мінекі өздерін осы жүргізіп отырған мына хабарларының өздері тәрбие, таным, білім деген сөз. Мысалы, мен өзім жібермей қараймын, расында да керемет. Қазір мынаның бар, интернетте бар. Қазіргі мына біздің мына жоралғы бұрынғы тыйымдардың бәрі бар интернеттен. Керек адам тауып алады. Мысалы, біздің қазақтар не істеген? Ана өмірге келе жатқан баланың денсаулығы мықты болсын, дұрыс өмірге келу үшін. Қазақ жас анаға ешқашан түйенің не сүтін, не етін жегізбеген. Себеп, барлық мына төрт түлік малдың ішінде мына түйе бір жыл, 12 ай көтіреді екен. Ал біздің адам баласында мысалы 9 ай 9 күн. Сондықтан ары қарай артық болмас үшін енді өзім деп сол берген. Оның кейін ана бала былай кеңсіз жақсы тусын деп мына жануарлардың ішінде қоянның етін ешқашан жегізбейді екен. Қоянның енді жаралысына еріне жүріп қой. Сондай кеміс болып тұрмасын. Міне сондай жоралғы, сондай тиімнің өзі мінекей қандай тәрбиелік жағына айтып отырған. Оның бәрі де бекер емес. Мысалы. Қазір оны біле бермейді дейсіз ғой. Жастар оны біле бермейді. Бірақ ана күндері бір интернеттен балалар енді қарап нетіп отырсам, рас мынаның бәрін іздеп табуға болады екен. Интернетте бар. Сондай салт дәстүр сосын. Енді апа, Алинадан сұрайықшы. Жалпы аяғы ауыр келіншекке қатысты ырым тиымдар жайлы білесіз бе? Жаңағы енді ырым демекші, түйенің етін жеуге болмайды деп жаңағы сіз айтып отпақшы. Үйдегілер ойбай, түйенің етін жеп қойма, түйенің нәскиін жеп қойма, түйенің жаңағы қазір сатады ғой қазір. Түйеден жасалған. Ана шұбатын ішіп қойма. Иә, сондай шұбатын ішіп қойма, түйенің түйеге қатысты. Айтып отырады. Нәсілдер болмайды деп. Өйткені бір жыл әйел адам құрсақты бір жыл көтереді деп. Енді шарап айтыңызшы, жалпы жаңағы білмей ішіп қойды дейік. Расымен де 12 ай жүре ме? Әлде ол жай ғана бір айтылған ырым ба? Енді ол өмірде болуы да мүмкін. Ырымда болуы мүмкін. Сосын сақтандыру да мүмкін. Мүмкін өмірде сондай бір жағдайлар болғанда шығар. Болмауы да мүмкін, енді кім біледі, болуы да мүмкін. Сондықтан енді алдын ары сақтандырып жатқан шығар, өмірде болуы да мүмкін. Мысалы, кейде қазіргінің өзінде айтып жатыр ғой, ана уақытынан ерте кетіп қалу, ойбай, 9 айда туу керек, жоқ 10 айға кетіп қалды деп. Мүмкін сондай жағдайлар, мысалы, тура келіп қалуы да мүмкін, соның кейінде айтуы мүмкін. Арғалай жағдай. Енді Алинадан сұрағым келіп отыр, Алина. Жалпы жаңағыдай гендер пати деген енді қазір сізде бір ұлыңыз бар ма? Бір ұлым бар, Әмір деген. Енді одан кейінде жаңағыдай бала дүниеге келіп жатса, осындай дүниелерді тағы жасайсыздар ма? Ойларыңызда бар ма жалпы? Енді бұйырса, тағы да өмірге нәресте алып келе жатсам, енді одан да кішкене жақсырақ, енді қызықты қылдырып,
енді бала өмірге келгеннен кейін енді қызық болсын деп. Енді мысалы қуаныш болсын. Я тағы бір дүние айтайықшы, осы гендер патидан басқа да жаңағыдай қазір әр түрлі жаңағы перзентханадан, я ауруханадан күштілеп жаңағы шығарып алу, я картежбен баратын мысалы әкелер бар, я бұған жалпы көзқарасыңыз қандай жаңағы әр түрлі тосын сыйларға деген. Одан кейін жаңағы көліктің терезесіне жазып қояды, я қазақтың жаңағы еліне бір батыр, бір ханшайым деген сияқты дүниелер жазылып жатады. Жалпы бұған көзқарасыңыз қандай? Енді бұған қазір тоже қазіргі заманға сай ғой, енді біздің ағымызда қазіргі заман бойынша. Қазір осы дүние сән. Сәнге айналып кетті, я қазір сәнге айналып баратыр. Көбісі қазір осындай жасайды. Енді көзқарасым жақсы, өйткені бірінші бала екен, екінші бала болса да енді қуаныш қой. Қалай ойлайсыз енді жалпы жақсы, енді қуаныш дегенде ақшаңды да аямайсың, иә уақыт та оған кетіп жатады, бірақ соның барлығы бір бос әурешілік, бір бос шығын деп ойламайсыз ба? Енді мен ойлаймын, енді қатты да шығынданып керек емес, бір күнге шағын ғана жасауға болады. А былай қатты шығынданып көп ақша құртып, мен өзім қарсымын. Шарапайдан сұрайық, шарапа, жаңағыдай қазақ еліне бір батыр, қазақ еліне бір ханшайым деген сияқты дүниелер, әр түрлі жаңа қымбат көліктерді жалдап перзентханадан баланы шығару қаншалықты дұрыс? Енді бұл жерде не деуге болады, қазіргі заманда мынау дұрыс, мынау дұрыс емес деп әркім бірақ жағдайына қарау керек. Біздің қазақ айттың ғой, қандай жағдайда болсын көрпіңе қарап көсіл деп. Ал енді түгі жоқ нашарлар тыраштанып қазір ана кредит алып, ертең не болатынын білмей, ертең ана баласына киім, достарым не дейді, ел не дейді, ел не дейді деп ойламай, сол тыраштанып ертең не болатынын ойламайтындар да болады. Ол сондайларды енді кішкене алды артына қарау керек. Ал енді жағдайлары жақсы, сол өзінің атын шығарғысы, бір керемет қуаныш, өзінің бір керемет осындай қуанышқа бөленіп жатқан, елге жариялау үшін жасағысы келіп жатса, енді мейлі, қуақ қуаныш қой енді. Иә, қуаныш қой. Иә. Құдай енді сондай қуаныштан айырмас, қуаныштан қуанышқа бара берсін деген сияқты. Ол да бір себептен жаман емес, мысалы мен қарсы емес, бірақ әркім өз жағдайын білу керек. Рахмет, Шарапа. Дәл қазір біз жарнамаға үзілейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз тікелей эфирде жұмыс жасап жатырмыз. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 417-57, қала коды 872-82. Сұралғының бүгінгі тақырыбы ол ма, қыз ба деп аталады. Қоңырау күтудеміз.
Асыға хабарласыңыздар. Енді Шарапа, жалпы осы гендер пати деп әртүрлі жаңағы, жаңа пати сөзін қосып, жаңағы әртүрлі дүниелер жасап жатыр ғой қазіргі. Иә, жалпы мұның маңыздылығы неде сонда? Жалпы ұл ма, қыз ба, жаңағы бала аман болса болды емес пе? Ең бастысы осы дүние. Иә, дұрыс айтасың. Шында да ең бастысы ол. Бәрібір ұл ма, қыз ба. Бәрібірде қыз болса да қуанамыз, ұл болса да қуанамыз. Қыз болса да қуанасың, ұл болса да қуанасың деген сияқты өмірге перзент келіп жатыр деген. Енді амал жоқ бір жағдайлар болады. Ылғи қыз туып жатады, енді ол күтеді. Ондай жағдайда болады. Ондай жағдайда, иә, ондай жағдай ат деген ай деп. Или болмаса ылғи ұлда туып жатады да, соның артынан шіркінай бір қыз керек еді деген сияқты. Ондай да жағдайлар болады енді. Енді тегі дұрыс емес, енді қазіргі жастардың енді пати деп жатады, лайф деп жатады, қазір енді сондай өз қосып жатыр ғой енді. Оны қой, дұрыс емес деуге тағы да болмайды енді. Енді өмірдің заңы шығар, енді шетелдің әйтеуір бір сөзін қосып алып жатырмыз ғой. Көрдіңіз ба енді қазақтың бір жаңағыдай салт дәстүрінен бір жаңағы алыстап бара жатқан жоқпыз ба? Енді ол да бар. Мысалы енді осы жағын мысалы жастарға енді көбірек осындай хабарлар беріп деген сияқты, осындайларды жазып деген сияқты, естеріне салып деген сияқты отырса әрине артық болмас еді. Енді алыстап бара жатыр деп те айтуға болады. Енді түк білмейді, осы құрдық бәрі бітті деуге тағы болмайды. Мысалы енді әрқалай ғой. Мысалы бізде баяғыда қызық неше түрлі бір жағдайлар болып жатады ғой. Мен бір рез бір әжем айтып отыратын, әуелі кейде бір рез ана іште бала бірінші рез қозғалады ғой. Бірінші рет ана өмір 4 айлығында мышайлар. Сол кезде сол ана кімге қарақ болса, келін бала. Сол туған бала, сол бірінші қараған. Иә, туған бала тура соған ұқсауы мүмкін, соның мінезі келуге. Енді ол да бір өмірден алған қағида шығар, мысалы. Иә. Ол да енді бір өмірдің қызықсысын кейінгі айтып жатты дәжеміз арқанды аттама деп. Оның кейін атпен кетіп бара жатқан ер адамның алтын алдына кеспе дейді. Өйткені олдың ана ана кетіп бара жатқанда шылбыры бар, ана жүгені бар, несі бар, ана іштегі балаға бір әсері болып кіндігі байланып қалуы мүмкін деген сияқты да ырымдар бар. Енді осындай ырымға өмірге байланысты шыққан дүние ғой. Иә, Шарапа, одан кейін жаңағы аяғы ауыр келіншекке ине жіп ұстауға болмайды деп жатады, иә? Киім тігуге болмайды деп жатады. Ине жіп ұстауға болмайды дейді, тоқуға болмайды дейді, өйткені ана кіндігі оралып қалады дейді. Сосын суретке түсуге болмайды деп жатады, мысалы, көрдіңіз бе? Сөзге болмайды, сүретте салуға болмайды дейді. Шарапа, сөзіңізді бөлейші, сөзіңіз аузыңызда. Бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, қабылдап алсақ. Саламатсыз ба, көрермен? Біз сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Таныстыра өтіңізші өзіңізді. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Қарабақ кентінен хабарласып тұрмын, Ескелді ауданы. Мен мына бағдарлама жаңағы жұп кілікке соған байланысты болып жатқаннан кейін көп айтып жатады ғой жаңағыдай аяғы ауыр келіншек жаңағыдай итке кет демейді одан кейін сондай бір ырымдар бар ғой соның мағынасын бір түсіндіріп кетсеңіз деп сұрайын деп едім. Көрермен, өзіңізге бір сұрақ қойсам, жалпы хабардың басында айтқан еді гендер пати деген дүниені естіп пе едіңіз, жалпы хабарыңыз бар ма? Бұл жайында ойыңыз қандай? Жалпы қарсысыз ба, жоқ әлде бұл жаңа заманның жаңа бір жаңағыдай жаңаша бір дүниесі деп ойлайсыз ба? Көзқарасыңыз қандай? Иә, мына әлеуметтік желіде, Инстаграм әлеуметтік желісінде осындай видеоларды көп байқаймын, негізі көп жиі кездестіремін. Маған бір аса маңызды да емес, аса бір енді қызықпайсыз? Иә, аса ондай қызығушылығым жоқ, бірақ енді көңілді, шынымен көңілді жаңағыдай. Иә, ойын ғой, ойын. Ойын, көңіл көтеру. Иә, аса бірақ қызығушылығым жоқ ондайға. Иә. Рахмет хабарласқаныңызға. Жақсы, рахмет. Алғыс айтамыз сізге. Шарапа, өзіңіз түсіндіре кетесіз бе? Енді менше былай ойлаймын, енді ана кеттеме деп, аяғыңмен теппе, малды теппе, итті теппе деп жатады. Оларда енді киелі жануар ғой. Біздің қазақ мысалы итті мына жеті қазынаның ішіне қосқан. Ит өте ақылды жануар болған. Үйіңді қорғайды, ана малды қорғайды деген сияқты. Өзі сондай. Ит жеті қазынаға қазақ бекер кіргізбейді мысалы. Малды қорғайды дегенің алды. Көш бастағанда алдында жүреді мысалы. Мына келе жатқан әуел жаманшылық, мынандай
жерсілгі ана мұнауды бірінші ит сезедекен, қыңсылап, үріп, сөйтедекен мысалы. Оның кейін қораға, мысалы, қандай жағдайды болмасын, қораны қорайтын ит, сондықтан қасиетті жануар. Соны енді ана кет деген жаман сөз қойыл. Сондықтан кет деген сөз әтпен ішінде жаңа бала өсіп келе жатыр дегенің. Соны кетті шарана кішкене бір адамның бір кейпін ала бастағанда бәрін сезе бастайды екен. Бала, ренжігеніңді де айтқан сөзіңді де бір-біріне сондықтан сондайдан шығу мүмкін деп ойлаймын мен. Кет деген жаман сөз. Сонда жаман бір сөз айтпау керек деген сияқты. Енді Шарапа, рахмет. Алинадан сұрайықшы, білем екен. Бұл жайында естіп едіңіз ата апаларыңызды? Естідім апамнан, үлкен кісілерден, ата енемнен, итке кет деп айтпасын, жаман ырым деген сияқты. Тек қана болмайды деген дүниені естідіңіз. Ары қарай сұрап көрдіңіз бе? Неге? Не себепті? Сол жаңағы апам айтып отпақшы, аяқ ауырларға болмайды, жаңағы иткелі, жетқазынан бірі деп. Жаңағы ырымдар бойынша солай. Тағы басқа қандай ырымдар білесіз? Тағы басқа ырым, мен өзім босануға кетіп баратқан кезде маған бір кісі былай айтты, өзі босанған әйел. Жаңағы жеңіл әйел адам босану үшін күйеуінің жаңағы аяқ киімдегі бауы бар ғой, сол жіпті алсаң жеңіл босанасың деп солай. Расымен алдыңыз ба? Расымен алып роддомға апардым, сумкамда болды ол. Сонда қызық жағдай болды. Жеңіл босандыңыз? Туфлидің жаңағы несін бауын алып кеттім, күйеуіме айтпай. Енді жеңіл босанайын деп. Айтпау керек ең бастысы, иә? Иә. Білмей қалу керек пе күйеуіңіз сонда? Сосын жаңағы алып кетіп жеңіл босандым, аман есен, Құдайға шүкір. Содан кейін қайтадан үйге алып кеп байлап қойдым. Білген жоқ. Білген жоқ. Шарапа. Бұл жерде бірінші сенім. Көрдің ба? Оған мысалы сен ана босаның босанбауыңа тез кешігіп босаның ана жіп әсер етіп тұрған жоқ мысалы. Ол өзі ішкі бірге? Сенің өзің сендің. Мен ана жіпті алдым, мен ол жеңіл босанам. Өйткені ол жолдасымның аяқ киімі деген сияқты. Ана жіпті мысалы, әйел адам біздің қазақта мынандай да ырым болған. Әйел адам қатты толғанып босанамай жатқанда, мына әлгі мүшіктердің, теңдердің бәрінің жібін босату керек. Қаптың аузын ашу керек. Сол кезде, міне, көрдің, осыменен бұл байланысты. Осымен байланысты. Ол неге? Үйткен ана жеңіл, ана ашыл секен. Үйткен ана, ананың ана жатыры ашылып, бала тезірек келсекен. Оған да бір жағынан сенім. Мына ырымның бәрі сенім. Сенімнен туады. Соған сенсем, ол солай болып тұрады. Рахмет, Шарапа. Дәл қазір кезек бейне сюжетке келіпті. Экранға назар аударып, соны көріп алсақ, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Бүгінде сәбидің жынысын көпшілікке жариялау, гендер пати кешін ұйымдастыру сәнге айналды. Ырымшыл қазақ халқы үшін бұл қаншалықты дұрыс. Қазақ жүктіліктің алғашқы айларын қатерлі санаған. Аяғы ауыр әйелдің бастапқы үш айы қауіпті кезең баланың орнықпаған кезі деп санап, бөтен адамдарға естіртпеген. Алғашқы үш айда жүкті әйел кең киімдер киіп, басқалардан аяғы ауыр екенін құпияда ұстаған екен. Бұрындары көпті көрген апалармен тәжірибелі жеңгелеріміз жүкті келіншектің ішінің формасына, тамаққа деген тәбетіне, жүрісіне, бетіндегі даққа тіпті ұйықтағанына қарапта болашақ сәбидің жынысын болжаған. Бүгінгінің бас дәрігерінің рөлін ертеректе туыт аналар орындаған. Оларды қамқор ана, бағбан ана деп те атаған екен. Туыт аналар қазақтың ырым тыйымдары, жөн жоралғылары мен салт-дәстүр арқылы өздерінің өмір тәжірибесіне сүйене отырып, дүниеге келген сәбиді босанған әйелді аман алып қалу үшін айла тәсіл ырымдар жасаған. Этнографтардың айтуынша, туыт аналар баланың жынысын анықтай алған. Құрсағында үлкен жалпақ із тұрса қыз бала, ал жіңішке көк сүзік тұрса ұл туады деген. 9 ай 9 күнде қыз, 9 ай 12 күнде ұл бала дүниеге келеді. Ардақты ағайын, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз сіздерден қоңырау асыға күтудеміз. Бізге хабарласыңыздар. Сұралғының бүгінгі тақырыбы ол ма әлде қыз ба деп аталады. Хабарласыңыздар. Енді жалпы Алина, айтыңызшы, әр түрлі ырым тыйымдар, иә, кейбір адамдар айтып жатады жаңағыдай. Ырым тыйымға сенбеңдер, ол жай ғана айтылған сөз деп жатады. Мен енді ырымға өзім жартылай сенем. Жартылай ғана?
Мен да көбінесе сенем. Көбінесе айтады ғой енді, сен бе деп жатады, кейбіреулер айтады, сен деп жатады. Енді өзім көбінесе сенем. Әркім өзіне байланысты, өзіне сену керек дейсіз ғой. Рахмет. Алина, бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен, қабылдап алсақ. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло, саламатсыз ба. Саламатсыз ба. Сіздердің ана бағдарлама бойынша бір нәрсе айтайын деп едім. Жақсы, тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба. Естілмей жатыр көремен. Ана аяғы ауыр кеңшектер жаңағы толғап жатқан кезде тыңдап отырмыз көрермен, сауалыңызды қоя беріңіз. Аяғы ауыр келіншек толғатып жатқан кезде деген бір сауал қояйын деген. Өзінің келіншегіне байланысты ма екен? Көрермен тағы байланысқа шыға жатар. Ал біз сұхбатымызды жалғастыра берейік. Жаңа бұл осы сұраққа байланысты енді басын бастады ғой. Жаңа мен өзім айтып кеттім ғой. Мысалы байлаулы тұрған қаптың аузын ашқан деген сияқты. Мысалы ананда жіп болады, байлаулы тұратын жіптің бәрін соны ана кеңітіп босатып ашылып сондай ырымдар жасаған. Менше ол әсер еткен, бір жағынан сенген де бір жағынан әсерде болған. Ол енді бекер емес деп ойлаймын. Шарапа, енді біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апа бізге байланысқа шығыпты. Қабылдайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Саламатсыз ба Раушан апа, қайырлы кеш. Менің атымды бірден айтасың, рахмет. Сізге рахмет, біздің хабарды көріп, бізге хабарласасыз үнемі. Қазір біздің мына шара сұлуымызды көріп отырмыз. Шара, привет. Бір-бірімізді көруден қалдық қой. Жарайды, жақсы, рахмет. Жалпы сәлеметсіздер ме? Кім жадырап отам, мен бір болған уақиғаны айтайын деп едім. Әрине, мархабат, тыңдап отырсыз. Мен қайын сіңілім кезінде байқамай түйенің етін жеп сорпасын шығып қойған ғой. Содан жаңа қайын сіңілімді жаңа босандыра алмай туатын уақытынан асып кетті. Одан барып 12 ай оқып болып, одан да қиналды. Содан барып қайтадан жаңағы түйенің жүнінің суға қайнатып сорпасын ішкізіп тағы неме бірдеңелерін жасап әйтеуір өйтіп бүйтіп роддомға барып босанғанын қайтейік. Ана бала өсіп кеткен ғой. Содан анау жастарға құлақ қағыс деп айтайын деп жатқаным ғой. Әрине. Анау босанған уақытта анау бала шықпайды. Содан барып ана басына темір салып темірмен тартып сол күшпен алған ғой ана баланы. Сол бала мысалы қандай әпеден бала жаңағындай травма алған басынан. Сонда жаңа эпилепсия дейді, жаңа құлайтын сондай бір аурулар пайда болды. Сонымен әлі күнге дейін пока тренді 50-ге келіп қалды ғой. Жаңағы мамасы ылғи жаңағы дәрісін беріп отырып құлап қалған уақытта аузынан ақ көбік ағып жаңағыдай құлап қалады. Содан кейін мен енді мынау қазіргі жастарға айтайын дегенім, бұлар ұл ма қыз ба деп ешкімнен сұрамайды. Өйткені музейге барады, өздері біліп отырады. Содан кейін ана келе жатқан нәрестенің бәрін таптар женсиді киіп алады, қарынды шартайтып көрсетеді. Ата аналарының бәрі көшедегі елдерден ананы қарап тұрып бізді ұяламыз. Біз кезінде екі қабат болғанда мынау әкемізден шешемізден ұялатын едіңіз. Ұялып анау кем көйлек киіп ішімізді жасырып жаңағы төсімізді жасырып сөйтіп не қылғанбыз. Енді анандайларға көз тимегенде қайтады, ол бала туғаннан кейін калека болады, ауру болады. Біздің тұсымыздағы балалардың қайсысы бар? Ешқандай ауру жоқ, бәрі сап сау, жап жақсы. Сондай өмірге келіп жатқанын айтайын деп сол жастарға айтайын деп жатқаным ғой. Жаңағы түйенің сүтінен бе әлгі түйенің етінен аулақ болсын. Бұл өмірде бар болатын нәрсе. Назарларыңызға рахмет. Рахмет Раушан апа хабарласып жатқаныңызға. Қымбатты көрермендер, хабарласыңыздар бізге. Енді Шарапа, жаңағы тоқыма деп қалдыңыз иә өзіңіз бір сөзіңізде. Сол қаншалықты зиян осы аяғы ауыр келіншектерге? Енді сондай да бір не бар енді, мына тоқуға болмайды деген сияқты. Өйткені ана баланың кіндігі ана тоқып отырғанда әлгі жіп сияқты жатысып байланып қалады дегенменен сол сайма келеді ғой деймін. Әлгі
Сузген ана чашты қырық ба деп жатқаның баланың өмірі қысқа болуы мүмкін деген сияқты. Оның бәрде мысалы осы бекер айтылмаған. Бекер айтылмаған деп ойлаймын. Енді жаңа өзің қазір ғана айтып жатыр ғой, ана көрмейсің ба? Ана түйенің байқамай етін жеп сүтін ішіп қойды. Мен ең басында осы хабар басталғанда содан бастап айттым мен. Ол қазір одан бекер айтпаған. Өйткені бұрындары осындай өмірде болған. Содан енді тыйым деген осы ғой. Ырым тыйым деген сөз. Сондықтан мына ырым дегенім дұрыс емес, анау-мынау деген емес ол. Ол өмірде көргені, түйгені, содан тыйым деген сөз соған бармас екен, сондай жағдай болмас екен деген жағдайдан шыққандар ғой ырымның өзі. Одан кейін жаңа Раушан апамыз киім жайында айтып кетті. Аяқ ауыр келіншектерге қалай киіну керек. Одан кейін жаңағы айтып жатады. Өзінің үйіне, өзінің әке шешесінің үйіне қыз бала аяғы ауыр кезінде баруға болмайды деп жатады. Ал қазір ондайды, ол деген ұят саналған екен. Жаңағы аяғы ауыр болып, қарны шығып кеткен кезде өзінің үйіне, әкесінің көзіне көрінбейді екен. Мысалы, біз өзіміз бір үйде жеті қыз бір ұл өстік, сонда аяғымыз ауыр кезде біз өмір әке шешеміздің үйіне бармаймыз. Босанып алып, қырқынан шығарып, баламызды көтеріп ауылға бірақ баратқымыз. Біз солай. Сонда бір екі рет бір шешем айтты. Енді аяқтарың ауыр, қолдарың бос, үйге келсеңдер қайтеді. Ана жеңгелерің үйде жүреді ғой деп. Енді жеңгенің аты жеңге, келін ол қайда барады? Ол да өзінің үйіне бармай жүр. Сондықтан біз енді әкеміздің алдында жүрген кең көйлек киіп, ана осы білдірмеуге тырысып өзіміз сөйтіп жүретінбіз. Иә, қазір Шарапа осыны айта кетіңізші. Жалпы Алина, бұндай ырымды білесіз бе сіз? Жаңағы үйге бармау. Ол әр адамның өзінің ұстанымы. Мысалы, біз әке шешеміздің алдында біз енді баласымыз, біз қызымыз ғой біз. Соны анандай жағдайда жүрудің өзі ыңғайсыз санадық. Ұят сияқты. Көрдіңіз бе? Қазір ғана естіп отырмын, өйткені өзім жас болғандықтан әлі көретін алда ғой енді бұйырса. Осы қазір осы Шарапамыздан естіп отырмын, ондай жаңағы аяғы ауыр кезде енді бұл жаңағыдай түркінге жаңағы көп баруға болмайтын. Әлгі түркіні жақынның төсегі жиналмайды деп жатады ғой мысалы. Сонда бізге айтып отыратын, әлгі түркінге көп жүгіре бермеңдер, рұқсатымен ғана арасында ғана келіп кетіңдер деп мысалы. Сонда біз соны біз кішкентайымыздан осы әжеміз шешеміз айтып отырады ғой, сөйтпеңдер, бүйтпеңдер деп соның бәрін құлағымызда қалып қалады. Сосын кейін соған айтуға әлгі қайтып келген қыз жаман дейді, үйіне қарай жүгіре берсе оның несі жақсы дейсің мысалы. Сол себепті де бір айтылған дүние шығар, иә? Ана төркініне жақынның төсегі жиналмайды деген сол, ана мына жерге қарама, ана жаққа шапқылай береді. Сонымен екі ортада дау дамай туады деген сияқты мысалы, берекесіздікті. Сонымен кейін балаңды, шағаңды алып ақырын барсаң болады. Енді Шарапа, хабарымыздың да аяқталуына біраз уақыт қалыпты. Алинадан жаңағыдай қорытынды сөз сұрақ. Алина, жалпы енді осы гендер патиді одан да жақсырақ қылып жасағым келеді деп айтып отырсыз, иә? Қазіргі жастарға енді, иә, соны жалпы өзіңіз не айтар едіңіз? Жасаңыздар, ода тұрған ештеңе жоқ, иә, мысалы. Енді апам айтпақшы, Шарапа айтпақшы, жаңағы көрпеңе қарай көсіл дейді ғой қазақ. Сол жағдайына қарай, жағдайға байланысты. Жаңағы мен сияқты басында қарапайым жасауға болады. Сосын кейін таман жағдай түзеле басталғаннан кейін одан да жақсы жасауға болады. Енді мен өзім ондайға қарсы емеспін. Қазір көбісі жасағандықтан. Енді жағдайға байланысты деп ойлаймын. Әркім өзі шешеді ғой. Одан кейін жаңағы аяғы ауыр келіншектерге байланысты ырым тыйымдарды жаңағыдай ұстаныңыздар деген сияқты өзіңіздің бір айтарыңыз болса. Маған негізі енді жаңағы ырымға мен өзім сендім ғой, айтып отырмын ғой, жаңа босануға барар кезде күйеуімнің жолдасымның аяқ киімінің бауын алып кеттім. Сол енді қазір сізді жолдасыңыз, отбасыңыз көріп отырып енді біліп отырған шығар, иә? Иә. Аха, Шарапа, онда сіз қорытындыласаңыз. Мен мысалы енді жаңағы әлгі гендер пати деген бірінші рет естіп отырмын, шынында да әлгі жүре берсең көре бересің деген осы көрмеппін де, естімеппін де. Енді сіз әлеуметтік желіде отырмайсыз ғой, иә? Әлеуметтік желіде отырмаймын. Мен енді көбіне мына газет журналдарды қалдырмаймын.
енді ол жерде оны жазып жатпайды ғой, енді жаңалықтардан көріп қалмасам арасында. Бір жерде өсіп өткізіп деген, енді мысалы телевизия жаңалықтарды оны өзім жібермеймін. Оның кітап оқимын мен. Сосын мына журналдар оқимын мен. Енді ана шықпаймын мен анандай неге айтып жатады ғой, Instagram дейді. Әлгі бір шығып жатқанда кейде бір өзімді түсіріп алып кетіп, бір әндерімді айтып жатқанда, ой мама өсіпсіз, шығыпсіз дегенде ғана бар қызығып қарамасам, мысалы, бұлай мен ешқашан қарамайды екен. Мынандай телефонды ашып ешқашан қарамаймын. Менің көретінім телевизор, жаңалық, жақсы хабарлар. Сүзінген әдемі әндер, концерттер қарайды. Шарапа, енді гендер пати жайында қорытындылап жіберсеңіз. Жаңа айттым ғой, енді ол да бір қуаныш шығар еді. Ол да бір қуаныш шығар еді. Оны шығын емес, қуаныш деп қолдауымыз керек пе? Иә, қуаныш. Енді оның кейін айтып отырмын ғой, тағы да әркім өз жағдайына қарасын. Ол біреу жасыр екен деп, аты жоқ, жөні жоқ, соны шашылып, шабылып, әлгіндей жасап, бүкіл дүние жүзіне жариялап керек жоқ. Екінің бірінде бала туып жатыр, екінің бірі қуаныштап жатыр. Өзің үшін, өзіңнің үйің үшін, бала шағаң үшін, өзің шамаңа қарап, бір үйде отырып жасауға болады. Енді мынау дұрыс емес, құрсын, тоқтату керек деп айтатын дүние емес. Әркім шамасына қарап, көрпеңе қарап көсілдеген осындайдан шығады. Иә, Шарапа, енді өзіңіз сияқты үлкен апаларымыздан, иә, сіздің де жасыңыз 80-ге таяп қалдыңыз, иә. Өзіңіз жаңағы аяқ ауыр келіншектерге қатысты не айтар едіңіз? Қорытынды сөз. Кейінде бір жаңағы осы бір дүние керек дүние болып қалсын деген сияқты. Енді не айтамын, әлгі көбінесе жаңағы аяқ ауыр келіншектерге не істеу керек? Иә. Енді жаңағы айтып жатырмыз ғой, енді қазақтың әлгі ырымы, тыйымы деген бар. Соны біліп жүрсе артық болмайды біздің қазақ келіндеріне, қазақ қыздарымызға. Мысалы, ол жаманшылықпен айтылмаған. Сондықтан енді өзі үшін, мысалы, ана баланың амандығы үшін, болашақ сәби үшін деген сияқты. Ол енді бүгін соның бәрін өз пайдаланып, ертең қызы болады, ұлы болады, келіні болады деген сияқты. Соларға ана, әже, ене ретінде айтып отырса, міне әлгі ұрпақтар жалғасы деген осы. Осыдан осыдан бәрі ұмытылмай кете береді. Егер айтылмаса, қалып қалса, біреу-біреуге айтпай, айтпайтын болса әрине ырым, тыйым, салт дәстүрдің бәрі ұмытылады. Қала береді, ұмытыла береді. Қала береді. Әуел сөйлемей қойсаң, тіліңді ұмытылады. Ол тіл ұмытқаннан кейін халық та өледі деген сияқты ғой. Жоқтың аты. Ең бастысы ана өзінің денсаулығына, иә, жалпы осы қазақтың ырым тыйымдары бекер айтылмаған ғой. Бекер айтылмаған. Сол ырым тыйымдарды жақсылап ұстанып жүрсе, дүниеге, иә, дүниеге жаңағыдай нағыз қазақ, нағыз батыр бала дүниеге келеді. Иә, дені таза. Шарапа, бүгін Алина, сізге де бүгін студиямызға уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Жасыңыз жаңағыдай 80-ге таяп қалса да біздің бір ауыз сөзімізді жерге тастамай, біздің сөзімізді құп алып жаңағыдай эфирімізге келе қалады сізге. Мыңда бір алғыс айтамыз, Шарапай. Осымен біз хабарымызды аяқтайық. Қымбатты көрермендер, мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Тек аман саулықта жүздескенше. Бізде қуаныштымыз.